Үшін ең әдемі, о-о-о, өзіңсің, жаным. Ай, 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 чик, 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 а, чик, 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 Мария Магдалена аруы. Ай, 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 чик, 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 а, чик, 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 а, чик, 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 Мария Магдалена аруы. Құдағи сөмке екен. Ал мынау құдағи сөмкі дейді, қайнапа, келіп қабылдаңыз. Ойбой. Құдағи сөмке. Кімге аштырасыз дейді, атын айтып жіберіңіз. Аштыратын адамды аштырыңыз енді. Рахман аға, ашыңыз бірінші сумканы. Ал, құдағи, ашыңыз, дәу құдағи. Ашатынын беріңіз дейді. Ал. Ашып берейік аузына. Ол киіт па, не? Үй тоғыз ба? Үй тоғыз дейді. Аш, көрсетейін да енді, көрсетейін. Алсай. Жоқ, тарқататын емес. Үй тоғыз деді. Ha, құдағи. Өйтпесе, үлкен қыз біреу біреу атағандарыңыз не қылып кигізсе, аналардың тағатындарын жоқ қояды. Мынау шешесіне, Әйгерім. Мынау кімге айтып тұрмын мен, беріп тұрайын. Мынау кімнің, Әйгерімнің несіне? Ана не жүреді мен, не, шешесіне. Мамасына. А, орамалында қалды, орамал. Құдағидың мамасына екен, міне. Келіндері бар ма? Бар, бар, келін. Мынау да жаңа кімге, өзіңнің туысқандарыңнан беретін біреу. Кімге? А, мынау құдағи екен. Кімге мынау? Апам деген өзі тоғызымен келген ғой, сумкасын қосып береді ғой. Ата пен ойнап. Мынау қараңыздар, мына Әйгерім құдағидың сақинасы екен. Тойда таққан. Ай, тағы тойда ештеңе тақпаймыз ба? Шешеге таңдап қойса. Құдағидың мыңғырақ болсын. Мынау екі құдашанікі, мына екеуі. Иә, біреуі Екі сақина, біреуі құдашанікі. сырғақ, иә. Екі құдашанікі. Қыздар. Үлкен біреуі. Үлкен, мынау кішкентайы. Мынау кішкентайына ма? Иә. Үлкенің қайда? Үлкені бар. Бере берсе қайсысы? Бер, саған бере ме екеуі де? Тағып берейін да, иә, ол жұмсақ. Мынау кішкентай ана өзінің ұлына сағат. Кішкентай ұлына, иә. Ай, ол деген ағайын несі? Осы не дейді? Ағайын тоғыз. Ағайын тоғыз ба? Ашыңыз, Рахман дейді, матушка. Ағайын тоғыздың басы. Құда, құда шапан. Ата емес, жемпірлық. Ағайын тоғыз кетіп жатыр қазір. Біреу біреу тастаймыз, да. Мынаны да берші. Мынау шамасы оттың басына жатар ғой деймін, а? Иә, ана тарқатып беретін. Мынау ішіндегісі тарқататыны ма? Тарқатып беретін, иә. Иә, сіздердікі де. Қазір, рет. Ма, Қимат, ма. Мынаны Мына Еркежанға. тойға шашуға әкелген негізі. Мына Бөкежан. Ашып кет. Құдағи соны ана ашады. Ашарын. Ашар, ашар. Келіннің орнына. Ане, ане, ардан. Аққұшы, сен ананы ше, маған бер. Бүйтіп жатыр, кімге беру керек? Қыздар. Үлкен қайын сіңлісі ғой. Бұл тойдың тоғызы. Тойдың тоғызы, иә. Тойға шашу да. Құдағидың құдағидың. Киізге шығаратын дейді. Құдағи төңкі дейді. Мынаны Әйгерімнен алыңыз. Бұл Әдемілеп көрсетеді. көрсетеді. Жоқ, отыра берсін. Дастархан жайып. Қоржыннан ала бер. Жаным, кешір. Алмай кетіремін енді, ұрыс шығарайын. Сонымен түрме Дайындалып тұремін, ұрыс шығарайын деп ерінбей. Кім қалды? Кім қалды? Мен мынаны мен біреуге берсем ше деп бүйтіп өзі қайнысын деп тұр. Келіндерің бар емес пе? Алып қой, тағы. Келіндер бар. Соны айтып Мен кемекті үйден беремін. Қоржыннан беремін. Әйгерім мынаны кім айтады? Келгенде де сол бой тарқатты. Мен ұзатамадан. Ал өзің ал, ашар ғой. Дүнияңды айттың ба? Кеу ашпай ақ қойсын, болады дейді. Келгенімен де. Бір кәмпит жоқ болды. Кейін қызымызға ана сәлі, кірмәшін, хамзалар барлығы келген. Көрпе төсектің барлығы. Міне, менде. Дастархан орап Мына оттың басына жыртап жыртсаңыздар, айналдырып. Мына құдағи басына тартсын. Айналдырып алып, сосын жыртып. Айналдырып. Кеше Айналдырып алыңыздар. Ай, ақтыққа түйеді ғой. Ақтыққа тиеді екенсің. Құдағи басына тартсын. Шешемеге Әйгерімге тартты. Вашему аулу. Сделай красиво. Ал, Әйгерім басына байла. Әйгерім. Басына байла, балам-ай. Бірінші салып алайын. Ар жағы балқы, ының қызы ойлап қарап бәрі. Шешемейді қыстасың. Біз алып айтамын, алыстан кейін олақ жерге салып. Суретке түсір кім кім? Бізде бір Апама. Әй, маған да бір Мынау кемпірге. Анау өзіне. Мына құдаша микрофоның үшін рахмет. Жәмилә, Жәмилә, мына берді сізге бермедім бе? Бойдақ кемпір өтіп кетер маразда. Әй, девушкалар. Осы кемпір сатып несін Маған қалды. Мынау екі зекет алып берсекші. Ар жағынан екі зекет. Жерге түсіп ол алып отыр. Мен апамның орнына келіп отырмын. Золқыдан беріңдер. Ана, бетешіңізге салшы, аяқтама. Менің мына келініме салып берсін. Ана екі сақина беріп жіберші екі келініме. Ай, ана кімде? 5 десең 25. 25. 25 деп жатыр ал. Молодец. Көбірек айтуға көп айтып қойдым, деп қорқып айтып жатыр. Апай кім береді? Көп берсін, береке берсін, оттың басына мереке берсін, тапқаны тоймен кетсін, дұшпандары оймен кетсін. Мына себепші Бауыржан мен Гүлжайна ғой, бидайдай бөртіп, жүгердей шертіп, енесі ұқсап, олар да келін алып, осындай шапқылап бәрінің үйінде той бола берсін. Келесі жылы Әйгерімге бес тойға келіп бір әдемі киіт киіп кетейік бәріміз. Ал құдағилар, рахмет. Барлық нелеріңізге алып келген заттарыңыздың бәріне 5 деп жатыр. Ал құдаларға кіруге рұқсат, кіре беріңіздер, иә? Әлі еттен кейін де отырамыз ғой, сөйлейміз. Онда кімге береміз сөзді? Жездем келді ғой, қайнатамды қойшы. Ал тост құйылмағаннан жездан ана кісіге баршы. Неге бар алдында? Бәріне себепші мына екі жас қой, екі жас бақытты болсын, дендері сау болсын. Күйеу 100 жылдық, құда 1000 жылдық дейді ғой. Рахмет. Мына ақ дастархандарыңыз бұдан да кең жайыла берсін, осы үйде той тамаша бола берсін. Бағанағы айтылып жатқан ақ тілектің бәріне қосыламын, сіз біздік болсын. Ас болсын, ақ болсын. Біреу біреуден сөйлей бересіз бе, екеуден қосылыңыз иә. Жетпей қалады. Сөйлеп Мына қарындасымыз Гүлжана тойы құтты болсын, мына күйеу баламыздың мына дастархан тойға жайыла берсін, да, той деп біле берсін. Рахмет. Жастар бақытты болсын. Алып қояйық па? Алып қояйық. Алыңдар ал. Авторлардан бастаймыз ал. Алыңдар. Алып қой. Аламызда қоямыз. Алыңыздар, алыңыздар. Ал, алдырма. Енді қызып келе жатырмыз. Кім сөйлейді? Құдалардан ал. Айтыңыз. Әнді дайындап отырыңыздар. Жақсы. Ал, ең жақсы осы. Ішімізде бір әнші бар ғой. Ал мына екі жас бақытты болсын. Міне Бажа, Майрамбай, Әйгерім құтты болсын келіндер. Мына дастархан ашық болсын. Әрқашанда осындай ойын күлкі болсын, той думан болсын. Өстіп басқа тойларды да кездесіп отыра берейік. Ізімізде бір ән бар, екі ән болады. Шынар айтады, Шынар. Шынардың өзі сөйлесін қой. Ал Шынар ма? Жалқасын. Майрамбай қашаннан бері бажам болып жүр. Міне, бажам, міне. Мені Майрамбай. Майрамбай бажам деді. Микрофонмен Майрамбай бажам деді. Бажаға да айтып отырмын ғой. Майрамбай бажасы екен деп. Майрамбай түсініп отырмын ғой. Ал енді Шынарды тыңдайық. Ал қане. Бақтығұл әпке, Жандыра жезде, мына төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Құдалықтарыңыз 1000 жылдық, күйеу 100 жылдық болсын, Әйгерім. Майрамбай сіздерге де төрге шыққан енді құдалықтарыңыз 1000 жылдық болсын. Күйеу 100 жылдық. Әрдайым той деп келейік. Енді барлықтарыңыздың үйлерінде осындай жақсы ниет болсын. Сол үшін. Ал осы әндеріңізді арнап жатсыздар ғой. Шынар, сен айтып бердің, не? Мұстафа, алдыр, алдыр. Алып қойыңыздар. Мұстафа, мен саған отыр деген жоқпын. Сен бұда. Шашың майдай, іздеген жігітке қыздар қайда. Ойнағыз төлен көз қаралай шаш, Жүресің, жүгіресің далаға, жүгіресің далаға. Кешігіп жүрді күн кешіп, сөзге құлақ салмайсың, тойдан бірақ қалмайсың. Қамын ойлап туыстың, жайын ойлап жұмыстың, шаршамайсың кезеке. Қамын ойлап туыстың, жайын ойлап жұмыстың, шаршамайсың кезеке. Ой, молодец. Рахмет, рахмет. Күшті тамаша болды. Әлімдерде бар. Ал құрметті қонақтар, не сіздер сөйлеп жатса енді мына жездемнің қарындасы мен қазір келіні келеді. Алдырып отыр, Мұстафа. Жезде отырсаңызшы. Қош келіпсіздер, құдалар дейміз. Мына төрге шыққандарыңыз құтты болсын барлықтарыңызға. Осындай отырымыздың себепшісі отқан мына екі жас, мына ініміз, келініміз бақытты болсын. Әйтеуір аңсаған армандарына жетсін. Осы жастардың басқа да тойларына осы үйге тек қуаныш той деп келейік. Не дейміз, барлықтарыңыздың семьяларыңызға бақыт береке тілеймін. Сол жастар бақытты болсын. Жеңгеміз. Келіні, құдаларыңыз. 10 минут сөйлейсің, Нұрсұлу. 10 минут сөйлейді адам. Не білесіз, дастархандарыңыз әрдайым ашық болсын. Келгендеріңіз үшін үлкен рахмет. Біздерге де жұғысты болсын. Не дейміз, жастар бақытты болсын. Не тілесе армандарына жетіп, жете берсін, бақытты болсын. Ал толқып тұрмын дейді, қалған тойды айтамын деп жатыр. Ал енді алдарыңызға құйылған, құйылды ма, құйылмай қалды ма? Мұстафа ағай құйылды ма? Ал енді осы екеуі алдырып шығады енді сіздерді. Мына кісілер енді мауыздау құдағиларымыздың біреуі. Абысыны боламын, Наурыз атым. Мына кісі айтсын. Менің атым Ғалия, осы үйге келін боламын. Наурыз танитынбыз енді біздің. Ал төрге шығыңдар ал. Наурыз танитын біз. Ғалиямен танысамыз жаңағы. Танимыз біз. Қазір етікпен іше алмаймыз, сол үшін сөйлеп алайық бәріміз. Кім сөйлейді құдалар жағынан? Сіздерден сөйлейді деп жатыр ғой.